Ассалаумағалейкум, тарих сүйер қауым. Бүгінгі әңгімеміз Мысырдың Мәмлүктер мемлекетінің 4-ші сұлтаны Сұлтан Бейбарыс. Сұлтан Бейбарыс руы Беріш, Хорезмнің Белбендік Қыпшақ Ақсүйектер әулетінен шыққан, Қырым өңірінде дүниеге келген. Ол жайында әкесі аты Жамақ, анасының аты Әйнек, яғни жастайынан құлдыққа сатып жібергесін. Ол жайлы жастық шағы жайында деректер аз. Бейбарыстың құлдыққа қалай түскен жайлы екі болжам бар. Оның бірі алғашқысы әскери жорықтардың салдарынан, екіншісі әкесінің жаулары құлдыққа сатып жіберді деген. Мәмлүк мемлекетінің іргетасын пайғамбарымыздың Мұхаммедтің қызы Фатима мен оның күйеуі, яғни күйеу баласы Ғали Арыстан іргетасын қалады. Олар өзара қызу бақталастықтардан кейін жергілікті жауынгерлерге емес, қайратты Қыпшақ жігіттеріне сенім білдірді. Бейбарысты Дамасктың құл базарында сатып алды. 800 дирхемге. Ол жайында өзінің өмірбаянында жазылады. Бір қызық оқиға болады. Бүкіл құлдарды сатып алып кеткеннен кейін Бейбарыстың бойы орташа болады, әрі бетінде мені болған үшін ұзақ саудадан кейін саудагер ақыры бір әтештің құны тұратындай 800 дирхемге сатып жібереді. Бейбарыс өзін шебер әскери және қолбасшы есебінде, саясаткер есебінде көрсетіп, кресшілерге қарсы шайқастарда аса шеберлігімен көзге түсіп, Құтыз сұлтанның ең сенімді қолбасшысы болады. Сол кездері ислам әлеміне ең үлкен қауіп болады. Яғни батыстан кресшілер болса, шығыс солтүстіктен моңғолдар, көптеген қалалар қирап, Орта Азия құлап, әрі сауда-саттықпен жасап отқан Дамаск, басқа да қалаларына бір жағынан кресшілер, бір жағынан моңғолдар екі жақтан қыспақ қаласты. Бұрынғы гүлденіп жатқан араб қалалары бірінен соң бірі құлап жатқан кездері. Құлағудың әскерін басқарған Найман Кетбұға 10.000 әскермен, оның ішінде армяндар мен грузиндер жасақтары бар. Хижраның 658 жылы Рамазан айының 15 күні 1260 жылы қазіргі Палестина жерінде ақбозат мінген Кетбұға екі семсерін шайқап ортаға шығады. Оған қарсы шығып шұбар жылқы мінген Құтыз өзінің әскеріне қолым сенсейді, яғни жаудың сол жақ қанатын қоршаңдар деп. Ол кезде Кетбұғаның 10.000 әскері, яғни Құтыздың 40.000 қол жинап алып келгені белгілі болады. Соны ұтымды пайдаланған мәмлүктер моңғолдардың қолдарын екіге бөлгеннен кейін ұзақ шайқаста моңғолдар жеңіліс табылады. Кетбұғаны жаралы ұстауға келіп Құтыздың алдын алып келеді. Сол кезде Құтыз оған талай ақсүйектерді алдап, қалаларды берілсе де қырып жойған жауыз едің десе, Кетбұға айтады: мен жай ғана құлмын, және дүниеге келгенде өзім құл екенімді білдім ханның алдында. Ал сен болсаң өзінің қожайыныңды өлтіріп таққа отырсың, құл екеніңді ұмытып деп. Құтыз сол кезде басын шабыңдар деп бұйрық беріп, басын Кетбұғаның Каирдің көшелерінде 2-3 күн алып жүріп, кейін қаланың қақпасына іліп қояды. Құтыз өлгеннен кейін белгісіз себептерден Бейбарыс сұлтан отырады, яғни оның сол шайқастағы үлкен үлесін және беделін ескере отырып, бір ауыздан Бейбарысты қолдайды. Бейбарыс сұлтан 17 жыл ел билейді. Оның жай ғана әскери емес, саяси және де үлкен Каирдің гүлденуіне үлкен үлес қосады. Кітапханалар салады, медреселер, қоғами моншалар. Кейін Бейбарысты ислам дінінің жанашыры деп атақ береді. Яғни Бейбарыс өз кезегінде жалғыз Мысырдың емес, бүкіл араб әлемі исламның тағдырын шешкен адам деп айтуға болады. Сол кездердегі исламның діннің тарауы және ықпалы ең қатты әлсіреп тұрған кезі, яғни бұрынғы арабтардың халифаттың құлдыраған кезі, бір-бірінің таққа таласып, әрі моңғолдардың күшейгені, жан-жақтан кресшілердің келгені, Бейбарыстың қосқан үлесі және дінге, үлкен саясатқа деген араб ғалымдардың жазғаны бар. Және де жалғыз Бейбарыс емес, бүкіл түркі халқы, түркі батырлар жайлы, ол жайлы кезінде пайғамбарымыз да өзінің ойын айтқан. Яғни түркі баласы ол теңіздің түбінде жатқан тұңғиықта қап-қара қорқынышты болып көрінсе де, алып шығып жақсы бақытқа жіберсең, ол маржандай жарқырайды деп.
яғни оның мағынасын түсінген арабтар үнемі түрік халықтарынан жасақ жинаған жақсы көрген. Барша түркі балдары, батырлары үнемі ислам дінін қорғаштап өтеді. Оның бірі мамлюктер болса, кейін Осман империясы, яғни Осман империясы өзінің шарықтау биігіне шыққанда бүкіл Европаны қорқытып үрейінде ұстайды. Сонымен қатар ислам діні Карпат тауларынан асып Европаның іргесіне барады. Сол кезде ислам дінінің үлкен бір екінші шарықтау кезі болады. Бейбарыс сұлтан 1277 жылы Дамаскте қайтып, сонда жерленеді. Хулағу хан мен өлергенше жау болғанмен Бейбарыс сұлтан Алтын Орданың ханы Беркемен жақсы қатынаста болған жайлы жазады. Үнемі хат араласып, бір-бірімен сыйластықта болған деп. Сұлтан Бейбарысты 1000 жылда біртуар тұлға деп айтуға болады. Жалғыз Мысырды емес, барша араб әлемін аман алып қалып, дінді сақтап қалған адам деп айтуға болады. Күйзеп, құлдырап тұрған арабтар әлемін қайта жандандырып, қалаларды қайта салдырып, үлкен дамуға алып келді. Соның арқасында енді бас көтеріп атқан Осман империясына да ықпалы көп болды. Кейін әрине Осман империясының шарықта биіктікке жеткенде мамлюктерді басып алып үстемдік етеді.